Шындық сүйген шайыр Алматыда Ағиық ақынның Қазақстанның еңбегері Мұхтар Шахановтың 80 жылдығына орай халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Жиынның салтанатты ашылуында халық жазушысына құрмет көрсетіліп, мерейтойына орай сыйлықтар табысталды. Басқосуға түркі мемлекеттерінің Алматыдағы дипломатиялық өкілдері ақын жазушылар мен әдебиеттанушы мамандар қатысты. Конференцияда ұлт қайраткерінің төл әдебиетіміз бен қоғам өміріне сіңірген еңбегі туралы баяндамалар оқылды. Бұл күшінің енді шығармалары қазақтың атын әлемге жайды, өзінің сол көптеген тілдерге арналған шығармалары арқылы өзінің атын ғана шығарып қойған жоқ, өзінің ұлтының, халқының да жақсы атын шығарып келе жатқан адам.